Софисында жұрт ішінде жақұттар бар. Мамандары дара таланты бар, бірақ ел ішінде көпке таныла алмай жүрген дарындарға үлкен мүмкіндік жасады. Олар жастар дауысы атты қалалық байқау ұйымдастырып, үміткерлерді 8 топқа бөлді. Өнерлі жастарды өрге сүйрейтін алғашқы қалалық жастар дауысы фестивалін Медеу ауданының әкімшілігі ұйымдастырды. Шара орталық мәдениет және демалыс саябағында өтті. Жан-жақты жиылған дарынды жастар 8 командаға бөлініп, өзара өнерлерін көрсетті. Олардың қатарында бұрыннан топ болып ән шырқап жүргендер де бар. Осында келіп өнер көрсетуді шештік, себебі бізді ұйымдастырушылар шақырған болатын. Бүгінгі біз сияқты жастар үшін ең басты қолдау ол тыңдармандарымыз болса болды. Қала тұрғындарының бізді рухани қолдағанының өзі жетеді, ал қалғанын өзіміз жасауға тырысатын боламыз. Фестивальдің басты мақсаты өнер жолын қууға қалтасы көтермейтін жастарға мүмкіндік беру. Бұл жарыс емес, бағалы сыйлық бәсекеге салынбайды. Десе де бірнеше сағатқа созылған концерттің көрермендері де көп болды. Өнерпаздар жас болса да бас болуға лайық, әнді шебер орындайды. Данный фестиваль «Голос молодежи», вот сцену мы видим. Бұл фестиваль «Жастар дауысы» деп аталады. Біздің осы шараны ұйымдастырудағы басты мақсатымыз ел басшылары мен тұрғындарын жастарды қолдауға шақыру. Біздің ұжым жастардың әлеуметтік мәселелерін қозғау, көтеру үшін жыл сайын әртүрлі шаралар ұйымдастырады. Биылғы шара концерттік санатта өтті. Шараның мақсаты жастар арасындағы көп көзге көріне бермейтін түйткілді мәселелерге тұрғындар назарын аудару. Себебі бүгінгі жастар еліміздің болашағы, олардың арманы мен талабын бүгінге бастап қолдау керек. Аталған шара барысында флешмоб ұйымдастырылып, тұрғындарға кеудеше мен бас киімдер таратылды. Олжас Оспанжанов, Арсен Сандыбаев, Алматы телеарнасы.